16 қаңтар күні Шымкенттегі әділет департаменті тұрғындарды қабылдайды. Ұйымдастырушылар сөзінше мұндай шара қаламызда бұрын-соңды болмаған. Осылайша мамандар көпшілікке заң тұрғысынан кеңес бермек. Айтуларынша Шымкентте алимент ала алмай жүрген аналар мен сот үкіміне шағымданып жүргендер көбейген. Осы мәселені шешу үшін енді мамандар жұмыс басты тұрғындарды сенбі күні қабылдамақ. Мақсатымыз жаңа айтып өткендей жұмыстағы өздеріңіз білесіздер, жұмыс уақыты сағат 9-дан 6-ға дейін. Сол уақытта жұмысынан шыға алмай, бізге қоятын сұрақтарын жауабын аламай жүрген азаматтарға арналған. Сол үшін сенбі күні демалыс күндері келіп, өздерінің сұрағына жауап таппай жүрген азаматтарға арнап өткізіп жатырмыз.